Көп адамдар айтады, осы дін қазақтың кәсібін тежеп отыр дейді. Жалпы ислам діні пайда болмай тұрып, Европада бөлу, көбейту деген амалды жүзеге асыра алмаған екен. Неге біз қай жерден қате кетті? Сол жерді біз қазір үзілген жерді жалғауымыз керек. Қазақтың өз дүниетаным айтады. Бай деген сөз бар, бай деген сөз бар. Ол не мағынаны береді? Бай. Сөз түзелмей, біздің ісіміз, тіршілігіміз түзелмейді. Сонда абай айтады, Құдайдан мал тілейсіңдер, берді алмайсыңдар дейді. Адамның іс-әрекеті неге байланысты? Адамның іс-әрекеті ихтиқатқа байланысты дейді. Ихтиқат деген не? Сенімге байланысты сөз. Ол ел дейді. Өнерлі, ғылымды елдердің жеміне айналады дейді. Тура бізді айтып отыр ғой. Бүкіл мұнайымыз бәрі сол өнерлі, ғылымды елдер кетіп жатқан жоқ па? Машһүр айтады, ақыл малда дейді сөз. Ақыл малда. Өнер, ғылым үйреніңіздер. Өйткені өнер, ғылым болмай кәсіп жоқ, жігіттер. Ассалаумағалейкум. Құрметті азаматтар, сіздерді көргеніме қуаныштымын. Сіздермен осы Алла тағаланың бізге берген біліммен бөлісуге мүмкіндік тудырып отырған Алла тағалаға мыңда бір шүкір айтамыз. Сөздің басы бісміллә дейді, бісміллә деп бастайық. Міне бүгін осы кәсіпкер жігіттер жиналып отыр деп естігеннен кейін екі қолымызды қолымызды өкпемізге ойып шауып жеттік. Сіздерге бір-екі ауыз сөз, сол бабалардан қалған осы кәсіп туралы іліммен бөлісейік деп келдік. Соны хош қабыл алыңыздар. Тыңдаушы ықыласты болса, айтушы ақылды болады дейді. Сондықтан ықыласты құлақтарыңызды қойып, баста құлақты жауып, жүректе құлақтарыңызды ашып қойыңыздар. Соткаларыңызды сөндіріп, қатын баланың бәрін ұмытып, кредит, тренд, не дейсіздер? Осы бәрін ұмытыңыздар қысқасы. Егер сіздер ұмытпасаңыздар, онда сіздерді ықылас болмаса, бұл ілім кірмейді. Өйткені бұл ілім өзі жүректен жүрекке өтетін білім ғой, қазақтағы. Енді жалпы осы кәсіп туралы айтайық. Жалпы кәсіпті мен сол дінмен байланыстырғым келіп отыр. Қазіргі кезде байқайсыздар ғой, осы біздің қазақ социумында дінге деген үлкен бір шабуыл жасалып жатыр. Неге? Өйткені көп адамдар айтады, осы дін қазақтың кәсібін тежеп отыр дейді. Және оған мынау дін ұстаған басқа елдерді мысалға келтіріп айтады. Мысалы, осындай көптеген осындай шабуылдар, жөнсіз айыптаулар жүріп жатыр. Соған бізден жауап беруіміз керек. Шын мәнінде дін кәсіпке кедергі келтіріп отыр ма, әлде дін кәсіптің негізі ме деген сұрақтар ғой. Мысалы, батыс Европада қарасаңыздар, католик, осы христиан діні үш ағымға бөлінеді. Сіздер білесіздер, католик, православие және протестанттық деп бөлінеді. Сіздер білесіздер, сол католик бағыты мына батыс Европадағы сол орта ғасырда бүкіл кәсіптің ғана емес, ғылымның бәрін жауына айналды. Сол дін иелері шексіз байып, өздері адамдардың күнәсін кешіретін құнды қағаздарды ойлап тапты, индульгенция деген. Соларды сатып, осылар сатып алсаңдар, сіздер ақиретте күнәларын кешіріледі деп шексіз байи түсті. Оны сіздер тарихтан білесіздер. Сол кезде сіздер білесіздер, мына немістің Мартин Лютер деген ғалымы сол индульгенцияны папаның энциклик деді, жұрттың көзін жыртып тастады. Бұның бәрі өтірік деді. Неге? Өйткені Құдай тағала, өйткені католик дін айтты, бай болсаң, ол да Құдайдан, кедей болсаң, ол да Құдайдан, тағдырыңа мойынсұн деген ойда бүкіл бизнестің бәрін тежеп қойған, сондай ойларды, бизнестің шырмаған, аяқ қолын адамдардың шырмаған, осындай ойлар болды. Сол кезде протестанттық ілім дүниеге келді. Сол Мартин Лютер, Жан Кальвин, Томас Мюнсер деген сіздер білесіздер, атақты діннің реформаторлары. Олар айтты, жоқ деді. Құдайға бару үшін папаға барудың, шіркеуге барудың қажеті жоқ. Құдай мен адамның арасында дәнекер болмау керек. Екіншіден деді, керемет ой айтты. Құдай бай деді. Сондықтан ол кәсіпкер адамды жақсы көреді деді. Сөйтіп
мынау бүкіл қазіргі біз үлгі тұтатын Европадағы жаңа мемлекеттер дүниеге келді. Неге? Өйткені дінге реформа жасалды. Сол сияқты біздің қазіргі кездегі осы ислам дініне қатысты осындай ойлар айтылады. Өйткені шын мәнінде оған негіз жоқ емес. Өйткені бұл дүние жалған, бұл дүние өтірік дүние, шын дүние бізді күтіп тұр. Жұмыс істеудің ешқандай қажет жоқ. Бұл дүние лағнеттелген деген сияқты үстірт жалған ілімдерге негізделген кейбір бауырларымыз жалпы кәсіп етудің өзін артық санайды. Ал шын мәнде қалай? Бұл шын мәнде бұның негізі бар ма, жоқ па деген сұраққа біз жауап беретін уақыт келді. Өйткені бұл дінге жасалып отқан шабуыл негізсіз екендігін мен сіздерге айтайын. Өйткені шын мәндегі дін пайда болған кезде 7-ші ғасырда керемет бір ислам ренессансы пайда болды. Ислам діні бүкіл, мысалы сіздер білесіздер, Испанияда Кордова деген жер бар, сол жерде Европадағы бірінші университет сол жерде ашылды. 15-ші ғасырда. Бірінші рет Европада о кезде университет түгілі ешқандайды діннің қара түнегіне бөленген кезде исламды қабылдаған испандықтар бірінші университет ашты. Ислам діні жалпы бүкіл ғылым білімнің шамшырағына айналды. Бүкіл гректердің, римдіктердің, философтарын қудалап, жаңағы Жорданнан Бруноны отқа өртеп, бүкіл ғалымдарды дарғасып жатқан кезде арабтар сол ислам дінінің негізін қалаған біздің ғұламалар бүкіл грек философтарын, рим философтарын араб тіліне аударып, солардың бәрін сақтап қалды. Низамия деген Бағдатта мектеп ашылды, оның бәрін сіздер білесіздер. Аль-Фараби Аристотельдің метафизикасын 80 рет оқыдым деп, өзі екінші ұстаз деген атаққа ие болып, жалпы бүкіл Европа айтады қазір, біздің осы грек, рим философиясын бәрін мәдениетін сақтап қалғанға біз исламға шексіз қарыздарымыз дейді. Оны өздеріңіз оқып аласыздар. Егер мен өтірік айтсам, сол кітаптарда бәрі тұр. Енді неге біз осылай болдық? Ислам діні математика, сіздер білесіздер ғой, жалпы ислам діні пайда болмай тұрып, Европада бөлу, көбейту деген амалды жүзеге асыра алмаған екен. Кейіннен араб цифрлары пайда болғаннан кейін ғана бөлу, көбейту, квадрат, осының бәрі дүниеге келді. Аль-Джабраи деген кісі алгебраның негізін қалады. Абу Али ибн Сина медицинаның негізін қалады. Бұны айта берсе, ол көп әңгіме, оның бәрін қазір айтып, біз бос мақтанайын деп тұрған жоқпыз. Бірақ неге біз қай жерден қате кетті? Сол жерді біз қазір үзілген жерді жалғауымыз керек. Енді қараңыздар, біз бәріміз Құдайдан мал тілейміз, Мысалы қараңыздар, қазақтың өз дүние таным айтады. Бай деген сөз бар, Бай деген сөз бар. Ол не мағынаны береді? Бай. Бай деген сөз бар ғой, Бар ма? Мысалы біз айтамыз, байға тиді дейміз, Айтамыз ба? Қазір айтпаймыз. Неге? Ол сөзден қорқамыз. Неге? Жанымыз шошиды. Неге? Өйткені санамызда қазақтық элементтер шайылып кеткен. Сөзсіз бе? Бұрын қазақ айтатын байға тиді деп. Дұрыс па? Қазір біз айтамыз, тұрмысқа шықты дейміз. Ал сонда бұл сөз қайдан келді дегенде, Мәшһүр Жүсіп атамыз айтады. Қазақта сөз бар дейді. Көк байы, жер қатыны. Көктен жаудырсын, жерден өндірсін дейді. Яғни біздің бабаларымыз исламға дейін көк аспан тәңіріне табынған, соны бай деп есептеген. Ол байы. Бай дегеніміз кәдімгі мынау әрі өзі богатый деген мағынаны береді. Бай. Әрі не? Әрі жұбай. Яғни жерге ие болатын, жерді өндіретін, жерге көктен жаудыратын, нөсер жаудыратын. Яғни өндіріс деген қайдан сөз шыққан? Сол бай тәңірден жауған жауынды жер бойына сіңірген кезде ғана өндіріс пайда болған. Яғни өніп шыққан. Сонда Мәшһүр айтады, қазақта мұндай мақал бар дейді. Яғни Алла жалғыз, қалғанның бәрі егіз дейді. Сонда айтады, көк байы, жер қатыны, көктен жаудырсын, жерден өндірсін дейді. Сондықтан қазақтар бай деген сөздің түбі негізіне, түбі ол тәңірге алып барады, яғни Құдайға алып барады. Құдай өте бай. Сондықтан біз байға тиді деген кезде еркек кім? Еркек ол тәңірден тікелей жаратылып тұр. Құранда да айтады оны, Күлтегінің жазуында айтады, Тәңірдей жаралған бабам елтеріс қаған дейді. Яғни еркек бай өтсіз, еркек жалпы қандай болу керек? Ол бай болу керек. Өйткені ол Құдайдан, сол бай Құдайдан жаратылып тұр дейді, қазақ айтады. Міне сондықтан біз бай деген сөзден қашпауымыз керек. Неге? Өйткені сөз түзелмей, біздің ісіміз, тіршілігіміз түзелмейді. Сіздер тұрмысқа шыққан қыздар бар ма осында? Жолдастарыңызды байым деп айтасыздар ма?
Шын айтайық, айтпайсыздар. Айтасыздар ма әлде? Вот бүгіннен бастап айтыңыздар. Байым келді менің. Байға тидім мен. Неге? Өйткені кез келген сөз түзелмей, біз түзелмейміз. Абай не дейді? Сөз түзелді, тыңдаушы сен де түзел дейді. Сөзсіз бе? Сонда бай деген сөздің этимологиясы, шығу тегі Құдайға алып барады екен ғой. Құдай бай. Сондықтан Алла тағала айтады, мен өзімнің құлдарымның бойынан менің байлығымның көрініп тұрғанын жақсы көремін дейді. Біз бай болсақ қана Құдай жақсы көреді. Неге? Анау Құдай кедейлер жақсы көреді екен, жұмаққа жаңағыдай кедейлер ғана өтеді екен, байлар кіре алмай қалады екен деген меніңше негізсіз бос сөз. Өйткені Құдайдың өзі кедей емес қой. Құдай тағала 18 ғалам жатқан өте бай. Енді біз малды кімнен сұраймыз? Кімнен сұраймыз? Біз аузымыз айтып тұр, жүрегіміз сенбейді. Біз малды қазір өзіміз сияқты адамнан сұрап жүрміз ғой. Ақша беріш, пенсия беріш, дотация беріш. Үнемі кімнен сұраймыз? Адамнан сұраймыз. Ал қазақ не дейді? Адамнан сұраған не көз шығады дейді. Ол не деген сөз, көзі шығу деген? Жоқ. Адамның көзі фотоаппарат сияқты екен. Жақыннан қарағанда шығып, алыстан қарағанда ішінде кіріп тұрады екен. Кіріп шығып, сөзсіз бе адамның көзі? Сонда адам жақыннан, өзінің жақыннан сұрағанда көзің шығады. Яғни не? Бос нәрсе деген сөз. Тек көзің шығады, қайттан кіреді, түк жоқ. Ал Құдайдан сұрағанның екі бүйірі шығады дейді. Яғни бүйір шығады деген сөз, байиды деген сөз. Яғни өйткені біз қазіргі кездегі мынау кәсіптің өзінің негізі болу керек, кәсіптің өзінің идеологиясы болу керек, кәсіптің өзінің платформасы болу керек. Өйткені платформасыз, идеологиясыз кәсіп ол ақсайды, ол орта жолда тұрып қалады. Көп адам кәсіп бастайды, бірақ орта жолдан үзіп алады. Неге? Өйткені кәсіптің идеологиясы жоқ. Сонда Абай айтады, Құдайдан мал тілейсіңдер, берді алмайсыңдар дейді. Берді дейді. Сіз байқайсыздар ма? Қазақтың есімдері әйгілеп тұр. Қазақта мақалдар бар. Қандай есімдер бар? Құдай берген, Алла берген, Тәңір берген. Бар ма? Құдай береді деген есім бар ма? Алла береді деген есім бар ма? Үнемі өткен шақта айтып отыр, Құдай берген дейді. А Құдай бізге не берді сонда? Құдай не берді сіздерге? Сонда Абай айтады, Құдай тағала сендерге ең бірінші қуат берді дейді. Не үшін? Қуат, не үшін берді қуатты? Міне кәсіпкерлер жиналып отыр, төрт көз түгел. Мен сіздерге сұрақ қойып отырмын. Құдай тағала қуатты сіздерге не үшін берді? Бәрі келді. Сонда Абай айтады, Құдай тағала сендерге қуат берді. Не үшін? Еңбек етіп мал табу үшін дейді. Біздің бойымызда қуат еңбек ету үшін, мал табу үшін. Және ол қуатты не үшін керек дейді? Халал кәсіп жасау үшін берілген дейді. Ол қуатты қайда жұмсап жердің дейді. Біздің идеологиямыз қандай? Біз балаларға айтамыз. Жас күніңде күлді ойна. Қай атана айтады? Бұнау қуат шектеулі. Бұл қуаттың бітетін күні бар. Бұл қуаттың қабындап тұрған кезде бұны қайда жұмсау керек? Кәсіпке жұмсау керек деп айтасыздар ма? Сіздерге айтты ма ата-аналарыңыз? Айтқан жоқ. Сіздерге айтты. Айналайын, мен тірі тұрғанда қыдырып қал. Ел көр, жер көр. Мен көрген бейнет сен көрме. Деді ма? Міне қателік қайдан кетіп отыр. Сондан Абай айтады. Үнемі тұрмас осы қуаты кетер дененің дейді Абай айтады. Үнемі тұрмас осы шақ. Айта ма? Сонда байқайсыздар ғой. Қазіргі кезде энергия туралы көп айтылады да. Энергия, ақша энергияға келеді. Энергия өлшеулі деп көп айтады ғой, Соны қазақ баяғыдан білген ғой. Сонда Абай айтады. Қуаты кетер дененің үнемі тұрмас осы шақ. Талайғы кәрі дүниенің бір кетігін ұстап бақ дейді. Сонда дүниенің кетігі не? Дүниенің кетігі немесе тетігі. Ол кәсіп екен ғой. Кәсіп. Сөздір ме? Ал енді кәсіп деген сөздің мағынасы не?
Жоқ, кәсіптің сөз мағынасы не? Кәсіптің. Сөйтсек, араб тілінен аударғанда өзі екі түрлі бізде қуат бар екен. Біреу джибли, екінші кәсіби, кәсіба. Джибли деген врожденный. Туа бітті. Мысалы, сіздерде ақыл бар ма? Жоқ па? Ақыл джибли ме, әлде кәсіби ме? Ақыл джибли ме, кәсіби ме? Джибли, онда бәріңіз гений болып кетулеріңіз керек еді ғой. Неге бәріңіз гений емессіздер? Егер врожденный, бәріңіз ақылды болсаңыздар. Сонда біреулер айтады дейді. Сен неге бай емессің десе, енді Құдай тағала ақыл бермеген, неге қайтейін деп айтады дейді. Енді Құдай маған ақыл бермеген, енді қайтейін енді мен. Бар ма сондай адамдар айтатын? Әрине, саған оңай, сен ақылдысың, саған Құдай берген, а маған бермеген. Сонда Абай айтады. Сонда Құдай дейді, біреуге беріп, біреуге бермейтін. Ала қол саудагер ме дейді. Онда Құдайдың біз әділет сипатына нұқсан келтіріп отырмыз ғой. Құдай әділетті ме? Ол бәрімізге берген. Сонда Абай айтады, ақылдың басы дейді, джибли, ал өсіп өнуі кәсіби дейді. Түсініп отырсыздар мені? Әлі түсініп отқан жоқсыздар ма? Яғни не істеу керек? Яғни Құдай тағала бәрімізге ақыл берген. Бірақ бір нәрсені мойындауымыз керек, Құдай тағала ақылды әртүрлі қылып береді екен. Біреуге тарыдай ақыл береді, біреуге дорбадай ақыл береді дейді. Мәшһүр айтады енді бұны. Біреуге арбадай ақыл береді дейді. Бірақ сол тарыдай ақылдың өзі иесін қоршылықтан құтқарады дейді. Қоршылық деген не? Кедейшілік, және ең бастысы қоршылық деп нені айтып отыр мәшһүр? Адам атына лайықты емес іс. Мысалы, Құдай тағала бізді не үшін жаратқан? Дұрыс қой. Жалпы негізінде ең бірінші Құранда айтады, мен адамды не үшін жараттым дейді. Өзіме кім қылып жараттым дейді? Мына құлдарға түспесе болмайды екен. Құл деп қалдым, дұрыс. Мен сіздерге айтайын, мынаны ескеріп алыңыздар. Алла тағала айтады, мен адамды өзіме халифа қылып жараттым дейді. Халифа деген не деген сөз? Мен енді араласпаймын мына дүниеге. Бүкіл 18 мың ғаламды кім басқарады енді? Кім басқарады? Адам басқарады деді. Сөзсіздер ма? Өзіңіз таныдыңыз менде? Ал сіз не істеп жүрсіз? Бүкіл әлемді басқармақ түгіл отбасын басқармай отырмыз. Бір қатын екі балаға ие бола алмай отырмыз. 18 мың ғаламды басқару қайда? 18 мың ғаламды басқаруға арналған адам базарда тәшке сөйлетіп жүр. Security деген бір модный қазіргі кезде мамандық бар, бүкіл қазақ жақсы көреді. Security. Рас па? Сонда қараңыздар, біздің осындай күй кешіп отырғанымызға, әлемдегі ең кедей мемлекеттердің қатарында болғанымызға діннің қатысы жоқ. Дін кінәлі емес. Сол діннің анығын, тазасын таба алмаған біз кінәліміз, сөзсіз бе? Біз кінәліміз. Діннің тазасын таба алмаған. Өйткені мына Дао ілімінде айтады, Дао адамды ұлы қыла алмайды дейді. Адам Даоны ұлы қылады, сөзсіз бе? Ислам діні сізді ұлы қыла алмайды. Сіз ислам дінін ұлы қыласыз. Ал Құдайдың құдіреті қалай көрінеді, жігіттер? Құдайдың құдіреті қалай көрінеді? Мысалы айтамыз, құдіретті Құдай, шебер Құдай дейміз, қалай көрінеді? Мәшһүр атамыз айтты, Құдайдың құдіреті адам арқылы көрінеді дейді, сөзсіз бе? Адам арқылы. Өйткені Құдай тағаланың ең үздік туындысы адам. Сіз өзіңіз шеберлігіңізді көрсеткен сайын Құдайдың шеберлігі көрінеді. Абай айтады, саниғын сұңғатына қарап танисың дейді. Саниғы деген шеберді ісіне қарап танисың. Міне сондықтан Құдай тағалаға сөз келтірмеу үшін, Құдай тағалаға осындай лайықсыз сөздер айтқызбау үшін біз өзіміз ашылуымыз керек, жігіттер. Өзіміз ашыла алмай жатырмыз біз. Талай адам ашыла алмай өліп кетіп жатыр. Неге? Өйткені өзін танымайды. Өзінің халифа екенін мен бүгін біліп отырсыздар, көбіңіз.
Рас па? Сонда мынау мен бұрын Абайды айтатын, Шәкәрімді айтатын, Мәшһүрді айтатын, енді тағы бір ғұламаны қосып алдым өзімнің неме ресурсыма. Ол кім дейсіздер ғой? Ол Ғұмар Қарашұлы. Естулеріңіз бар ма Ғұмар Қарашұлын? Ғұмар Қарашұлы деген батыс Қазақстанның азаматы, батыс Қазақстандағы Алаш Орда үкіметінің мүшесі, ғұлама. Сол кім айтады? Ғұмар Қарашұлы өзінің өрнек деген еңбегін қалдырыпты. Сонда былай деді: адамның іс-әрекеті неге байланысты, жігіттер? Адамның іс-әрекеті неге байланысты? Неге байланысты? Адамның іс-әрекеті ихтиқатқа байланысты дейді. Ихтиқат деген не? Сенімге байланысты, сөз бе? Адам кез келген нәрсені істеу үшін бірінші бір нәрсеге сенеді, сөз бе? Егер адам сенбесе, ол жұмысты істемейді. Сондан Ғұмар Қарашұлы айтады: ихтиқаты, яғни иманы, сенімі дұрыс адам жақсы істерді істей береді дейді. Иманы қате адам жаман істерді істей береді дейді. Сонда Құранда иманның сауабына жететін сауабы жоқ дейді. Иманды мақтайды дейді Құран шәрифте. Енді сіздер айтасыз, Құдай бізге құлшылық жаратқан дейсіздер. Егер сіздердің имандарыңыз, ал енді нағыз иман деген не дейді? Нағыз иман дегеніміз адамды іс-әрекетке жетелейтін, іс-әрекетке бастайтын иман дейді. Егер сіздің иманыңыз сізді іс-әрекетке жетелемесе, ол сіздің оқыған намазыңыз, оразаңыздың дейді, тозаңның салмағындай құны болмайды дейді, сөз бе? Қазір көп адамдар намаз оқиды, ораза ұстайды, бірақ іс-әрекеті жоқ. Неге? Өйткені ихтиқаты қате, сенімі қате. Қазір айтып отырсыздар, құлшылық деп. Ал құлшылық деген не? Намаз оқу ғана ма? Көп адамдар ойлайды қазір, құлшылық деген тек намаз оқу және ораза тұту, рас па? Қажылыққа барып келу, зекет төлеу деп. Ал құлшылық деген не? Сұрақ. Сонда Ғұмар Қарашұлы айтады, құлшылық дегеніміз дейді, Құдайдың көрсетіп берген жолымен жүру дейді. Құлшылық дейді, ғибадат, ғабды деген ол арабша құлшылық қой, ғабды, құл. Мысалы, біз Ғабдырахман Алланың құлы дейміз, Ғабдырахим дейміз, ғабды, ғибадат осы сөзден шыққан, құлшылық. Дұрыс айтасыздар, Құдай тағала бізді құлшылық үшін жаратты. Яғни, Құранда айтады, мен адамдарды және жындарды өзіме құлшылық үшін жараттым дейді. Рас, сіздер қазір жаттап айтып отырсыздар, бірақ оның тереңінен бойлай алмай отырсыздар сіздер. Неге? Ол сіздердің кінәларыңыз ба? Жоқ, сіздердің кінәларыңыз емес ол. Неге? Сіздерге сол 30 жыл болды міне, сол ғибадаттың, құлшылықтың тереңіне бойлап, мәнін түсіндіріп бере алмаған адамдар кінәлі. Әрине, сіздер де кінәлісіздер. Неге? Сіздер оны ойлайын емес, құлшылық деген не осы? Мен намаз оқысам, ораза ұстасам, шаруа осымен біте ме деп, сіздер де ойланған жоқсыздар. Сонда Ғұмар Қарашұлы айтады, аншақ естіп отырсыздар ма сіздер? Ренжіп қалмаңыздар, оншаққа бармады деп. Естіліп тұр ма барлықтарыңызға? Сонда қараңыздар, құлшылық деген не дейді? Намаз бен ораза мен құлшылық бітпейді дейді, сөздер. Намаз бен ораза мен құлшылық бітпейді. Осындай сөз айтты ма сіздерге біреу? Айтқан жоқ міне. Намаз бен ораза мен құлшылық бітпейді дейді. Құлшылық деген не дейді? Алла тағаланың көрсетіп берген жолымен жүру дейді. Алла тағаланың көрсетіп берген жолымен жүру ғибадаттың бек зоры дейді. Ең үлкені, ең асылы Алланың жолымен жүру. Құлшылықтың төресі сол екен. Әйтсе құр намаз оқумен, құр ораза ұстаумен құлшылық бітпейді. Сонда Алла тағаланың көрсетіп берген жол қандай, жігіттер? Қандай жолы? Жол қандай? Алла тағаланың көрсетіп берген жолы дейді. Алла тағала бұл дүниені себепсіз жаратпаған. Себепсіз жаратпаған, сөз бе? Бүкіл дүние немен жаратылған? Себеппен жаратылған. Яғни ол себепті не дейді? Ол себепті ашылған кезде оны не деп атаймыз біз? Хикмет дейміз. Хикмет, сөз бе? Сол себептің хикметін ашқан адамдарды біз хаким дейміз. Мысалы, жайдың оғын білесіздер ғой? Жайдың оғы деген не? Найзағайды бұрып әкеліп дейді, электрді ойлап тапты дейді. Бұл кім тапты? Тесла. Ол кім? Ол хаким. Неге? Ол жай неге атылады? Соның себебін тапты, сөз бе?
Міне Құдайдың жолы. Айшылық алыс жерлердің көзді ашып жұмғанша хабар алғызып отырмыз. Міне қолымызда сотовый телефон бар міне. Сонда Ғұмар Қараш айтады, Құдай тағала бұл дүниені себеппен жаратылған дейді. Ол қалай дейді? Екпесең егін шықпайды дейді. Рас па? Әкесіз ұл тумайды. Әлде туа ма? Қазақ айтады ғой, немене мен сені күлге аунап тапты дейсің бе? Оның да себебі бар, дұрыс па? Сонда айтады, екпесең егін шықпайды. Әкесіз ұл тумайды. Харекет етпесең ырзық жоқ. Харекет етпесең ырзық хасил болмайды. Хасилден пайда болмайды. Өнерсіз, білімсіз не жоқ? Кәсіп жоқ дейді, сөз бе? Кәсіп жақсы болу үшін алдында не болу керек? Өнер, ғылым болу керек. Сондықтан қандайда бір ел дейді, жалқауланып, осы себеп дүниесіне кіріспесе, ол ел дейді, өнерлі, ғылымды елдердің жеміне айналады дейді. Тура бізді айтып отыр ғой. Бүкіл мұнайымыз, бәрі сол өнерлі, ғылымды елдерді кетіп атқан жоқ па? Қандайда бір ел дейді, соның себебіне кіріспесе дейді, жалқауланып дейді. Ол ел өз басында билік жоқ, ықтияр жоқ дейді. Не адамның қатарына кіре алмайды дейді. Не хайуанның қатарына кіре алмайды дейді. Сөз бе? Екі ортада жүретін бір ессіз халық болады дейді. Бұл дейді, Құдайдың оларға берген әділ жазасы дейді, сөз бе? Міне сондықтан қосылық деген не? Құдайдың жолымен жүру, көрсетіп берген жол. Құдайдың жолы қандай? Себеп жолы. Біз өнерлі, ғылымды болған кезде ғана құлшылықтың төресі сол болмақ, жігіттер. Өнер, ғылым бар жұрттар тастан сарай салғызар дейді. Айта ма? Ал сол Ыбырай атамыз айтады ғой, Ыбырай Алтынсарин. Біз надан болып өсірдік дейді. Осы сөз үшін мен талай таяқ жедім, талай маған ұрсып жатыр, бірақ айтуымыз керек. Неге? Ыбырай айтады, біз надан болып өсірдік, иектегі сақалды дейді. Біз ойлаймыз дейді, сақал өсірсек, бітті, шаруа бітті. Бұл надандық дейді. Өнер жігіт көркі деп ескермедік мақал дейді. Сонда сөздің көркі мақал, жүздің көркі сақал. Бірақ жігіттің көркі не? Өнер деп отыр. Жігіт деген не деген сөз? Жігіт деген не деген сөз? Жігіт деген не деген сөз? Не деген сөз жігіт деген? Осы қыз балаға жігіт деп айта аламыз ба? Айта аламыз. Мысалы, қазақ 3-4 жасал әйел баласына жігіт болып қапты ғой дейді. Айта ма? Жігіт деген біздің бойымыздағы жанымыз жігіттер. Жанымыз, сөз бе? Шалақ не дейді ғой? Bir жігіт бар, құржан. Bir жігіт бар, құржан дейді. Кеудесінде жаны бар, түк бітірмейді. Bir жігіт бар, тірі жан дейді. Тірі жан дейтін жігіт тапқан тамақпен асқа сатар. Жақын көрген жолдасын жатқа сатар. Шоңқайма етік, қызыл белбе үкі тағып көрінген тысқа қылар. Жігіт жан дейтін жігіт дейді. Bir сырлы, 8 қырлы болар дейді. Сонда жігіт деген сөз біздің жанымызға қатысты айтылған екен ғой. Сонда жанымыздың көркі не? Өнер. Өнер, яғни өнер деген ол ғылым. Міне сондан Шәкәрім айтады осы ойды. Қояр ем мылжыңдамай сөзімді ұқса, қайтейін сөзімді ұқпай діннен шықса. Аз дұқсан, бұл сөзімді анықтап, Құдайдай болам демек Құдайға ұқса дейді. Болмасам да ұқсап бақ деген сөз кімге айтылған негізі? Адам мен Құдайға қатысты айтылған ғой. Біз Құдайдай бола алмаймыз, бірақ ұқсауымыз керек. Сөздер ме? Өйткені Алла тағала бізді жаратқанда қалай жаратқан? Қалай жаратқан Алла бізді? Махаббатпен жаратқан. Махаббатпен. Сөздер ме? Махаббат деген не екенін білесіздер ме, сіздер білмейсіздер ме? Мысалы, махаббатсыз жаратылған бала мен махаббатпен жаратылған баланың арасында айырмашылық бар ма, жоқ па? Қазақ айтады, көңілсіз төсектен көтсіз бала туады дейді. Айта ма? Өйткені көңілді төсек деген махаббат деген сөз. Махаббаттың негізінде адамның бойындағы бүкіл асыл қасиеттер балаға беріледі екен, сөз бе? Мына пол жууға да махаббат керек. Сиыр сауға да махаббат керек. Ағаш өсіру үшін де махаббат керек. Абай айтады, бұл махаббаттың бұл дүниеде араласпайтын жері жоқ, тіпті айғыр биеге ие болу үшін де махаббат керек дейді.
Айта ма? Сонда Алла тағала бізді жай жаратпаған екен. Қалай жаратқан? Махаббатпен жаратқан. Абай айтады, махаббатпен жаратқан адамзатты сен де сүй, ол Алланың жанынан тәтті. Ал сіз жаныңызды сүйесіз, бірақ Алланы сүймейсіз. Алланы сүймейсіз, өтірік айтасыз, Алланы сүйемін деп. Мен де сүймеймін әлі. Сіз де сүймейсіз. Ал Алланы сүю үшін не істеу керек? Бірінші, не істеу керек сүю үшін? Тану керек. Бәрекелді. Атың кім сен? Сапар, жарайсың. Сапарға бір қол шапалақ. Сонда біз Алланы сүйеміз дейміз, өтірік айтамыз. Неге танымаймыз біз, сөз бе? Өйткені Абай айтады, танымасаң сүйемін деп айтпа, ол бекер сөз дейді. Сонда Шәкәрім айтады осыны. Қояр ем мылжыңдамай сөзін дұқса, қайтейін сөзін дұқпай дінден шықса, аз дұқсам бұл сөзінді анықтап оқ. Құдайдай болам деме, Құдайға ұқса. Құдайдың, Алланың пендесіне рахмы мол. Сен де өзіндей адамға мейірімді бол. Ол жаратты, сен де жаратып бақ. Барды шығарсаң болады сол дейді. Міне құлшылық деген не? Құдай тағала Ал-Халик, жаратушы. Бірақ ол жоқтан бар жасап тұр. Сен енді не бардан бар жасауың керек, сөз бе? Жаңағы Омар Қарашын айтып отырған осы себеп жолы. Құдай тағала ауаны жаратты ма? Сен сол ауаның қасиетін ашуға сен міндеттісің, сөз бе? Атом, молекула, нейтрон, протон, нейробиология, қазіргі нанотехнология дамып жатыр, осылардың бәріне ол Құдайға құлшылық, сөз бе? Біз ойлаймыз, жаңағыдай, Абай айтады, исінжада көтіңізді жудыңыз, сіздің көтіңіз ешкімге керек жоқ еді дейді. Біз сорлының құлшылық туралы түсінігіміз осындайды. Көт жусақ болды. Сонда Шәкәрім айтады, керексізді қылмайды ең тағы. Құдай тағаланың осы әрбір тозаңы, амебасы, клеткасы, инфузориясы бәрі керек екен ғой. Бәрі себеппен жаратылған, сөз бе? Осы жақында солтүстік Қазақстанда осы жазда аққулар егінге қонып, жаңа өсіп жатқан егінді жаңағы бидайдың түбін қасып жеді. Білесіздер ме? Есіңіздер ме? Неге дейсіздер ғой? Өйткені солтүстік Қазақстанда көлде масаларды улаған. Масаны улап өлтіріп тастағаннан кейін бақалар қырылып қалған. Бақалар қырылып қалғаннан кейін аққулар көлге қонбаған. Сөз бе? Міне сонда Шәкәрім айтады, Құдай тағаланың жаратылысында ештеңе керексіз емес, бәрі керек, сөз бе? Мысалы, қасқыр ол даланың санитары дейді. Қасқыр ауру, елікті, ақсақ жаңағыдай ауру тарататын қасқырды, қоянды жеп, тазартып отырады екен, сөз бе? Қасқыр қырылып қалса, далада індет басталады. Яғни әр нәрсенің несі бар, себебі бар. Қасқырдың да өзінің себебі бар. Мысықтың да, тышқанның да барлығын. Сонда Шәкәрім айтады, керексізді қылмайды ең тағы, мен де сөйтем деп қара, сен де тағы. Ол сабырлы. Сен де шыдап бақ дейді. Барлығы. Не дейді? Бәрі осындай ойласаң ара жағы. Мұны білсең боласың сүйікті құл, құл болсаң қожаңның сүйген құл. Құдайға құл болайын деп ойласаң, Құдайға құл болдың мәнісін біл дейді. Әні, жігіттер. Сонда Құдайға құл болу үшін не істеу керек? Жарату керек, технология жарату керек. Ол үшін не керек? Ғылым, білім керек. Біз мысалы, неге исламды ұстанған елдер артта қалып қойды? Өйткені олар ғылым деп тек қана Құран мен хадисті айтады да, дүниенің ғылымын айтпайды. Сонда дүниенің ғылымы, Құдай тағала не үшін жаратты бізге дүниені? Ал ғұламалар айтады, екі Құран бар дейді. Біреуі кәлам Алла, Алланың сөзі, екіншісі дүние дейді. Ол да Құран, оны да оқу керек. Сонда Абай айтады, өнер өзі де мал дейді. Ол не деген сөз? Өнер өзі де мал деген не деген сөз? Өнер өзі де мал дейді. Жоқ, өнер өзі де мал деген не деген сөз? Өнер өзіне жұмыс беретін. Кім айтады осыны? Өнер өзі де мал деген сөзді. Қалай сөйлесем мен сіздермен? Өнер өзі де мал деген. Қалай? Өнер өзі де мал деген сөз? Өзде дедіңіз, Өнер өзі де мал. Өнерлі болсаң, как өнер, білім болса, сол өнермен мал табуға болады деген. Жақсы. Атыңыз кім? Мағжанға да бір қол шапалақ қойық.
Енді негізі қателесуден қорықпау керек. Дұрыс. Сұрақ қоя беріңіздер. Сіздер ұяласыздар да, мен қате айтып қалам ба деп. Жоқ. Адам баласы қателесіп жүріп жол табады. Біз қателесуге хақымыз бар. Сол қателесу керек негізінен. Қателеспеген адам ештеңе істемейді. Сонда өнер өзі мал деген сөз, біз мал деген жалпы араб тілінде не? Капитал деген сөз. Байлық, я? Біз үшін байлық деген не? Сіз үшін не байлық деген? Байлық деген не сіз үшін? Дүние ғой. Дүние. Дүние, я? Дұрыс айтасыздар. Шын мәнінде біз неге сорлап отырмыз? Неге сорлап отырмыз? Өйткені біз бейшара сорлының басындағы байлық ұғымы ақша ғой. Рас қой? Ақша. Мысалы, доллар, фунт стерлинг, юань, дирхем десе, сатып жеріміз бәрін. Неге? Өйткені біздің басымызда мал, яғни ақша, капитал тек қана материалдық тұрғыда, я? Алабайда жоқ дейді, өнердің өзі мал дейді, сөзсіз бе? Яғни біз сен дейді басыңдағы байлық туралы ойды өзгерт дейді, сөзсіз бе? Яғни сенің басындағы байлық туралы ой трансформацияға ұшырау керек. Өнер өзі мал, сөзсіз бе? Искусство, ғылым. Негізі байлық деген ол ғылым, жігіттер. Өзі де мал деп тұр ғой, сөзсіз бе? Сонда абай айтады ғой, абай не деді? Дүние де өзі, мал да өзі. Ғылымға көңіл қалай? Бөлсеңіз. Дұрыс емес. Бөлу дегеніміз 100%-дің 15-ін ғана беру. Не деп тұр абай? Ғылымға көңіл берсеңіз дейді. Сөзсіз ба? Көңілді беру керек. Мысалы, ғашық болған жігіт көңілін бөлмейді ғой, 15%-ін. 100% бөледі, береді, сөзсіз. Бітті. Ол қыздың қолындағы пластилин. Сол сияқты ғылымға көңіліңді бер деп тұр, сөзсіз бе? Басы бүтін, сөзсіз бе? Өйткені сенім дұрыс емес та бізде. Біздің сенімімізде мал деген ақша, сөзсіз бе? Ақша. Біз ақша табу үшін мектепке түсеміз, е? Шешеміз айтады, жақсы оқы. Жақсы оқысаң, жақсы университетке түсесің. Университет бітірсең, қызметке тұрасың, жақсы ақша аласың дейді. Сонда сол мектепке барғандағы негізі мақсатымыз не? Ақша табу. Рас па? Одан дейді, магистратураға түс дейді. Неге? Өйткені ақшаң көбейеді. Докторантураға түс, одан вообще крыша, социальный крыша болады. Қор болмайсың. Сонда біздің сорлап жүргеніміз, біз байлық туралы біздің түсінігіміз қате екен ғой. Ал байлық деген негізі ғылым екен ғой, жігіттер. Ғылым, сөзсіз бе? Сол ғылымды байлық деп ұққан елдер қазір әлемді билеп отыр. Жапония, Америка, Израиль, тіпті анау кішкентай ғана Тайвань. Бүкіл чип сонда шығады екен ғой. Тайваньнан чип тоқтаса, бүкіл технология дамымай қалады екен. Неге? Өйткені олар байлық деп нені ұғып отыр? Байлық деп ғылымды ұғып отыр. Сол ғылым арқылы чип шығарып отыр. Қазақстан қандай чип шығарады? Чипсі шығармайды дейді. Бүгінгі күннің мем пайда болды. Чип түгіл чипсі шығармайды дейді. Міне сонда абай айтады, өнер өзі мал дейді. Міне, яғни өнер, ғылым екеуі синоним да? Хунер дейді арабша. Өнер, ғылым, бірақ сөз. Өнер өзі мал. Сөзсі. Енді екінші. Санамыз өзгерді ма? Енді екінші. Өнерді үйренбек өзді ихсан дейді. Ихсан деген не? Ихсан. Ихсан дегеніміз не? Ихсан? Сенім. Ихсан деген бұлай екен, жігіттер. Ихсан дегеніміз біреуге көмектесу. Шын ниетімен көмектесу. Мысалы, бір қап сұраса, екі қап беру. Он. Ауламды сыпырып берсе, үйін тазалап беру. Сөзсіз бе? Ихсан дегеніміз кез келген нәрсені шын көңілмен адамға артығымен істеу, көркем қылып істеу. Ихсан дейді да соны. Сонда айтады, өнерді үйренбек өзі ихсан дейді, сөзсіз бе? Неге? Өйткені ғылымсыз адамға көмектесе алмайсың. Ғылым болмаса адамға көмектесе алмайсың. Ихсанды бола алмайсың. Ал абай айтады, пенденің осы дүниеге келгендегі басты қарызы ихсанды болмақ дейді, сөзсіз бе? Құдай тағала айтады, иман келтіріңдер және ихсанды болыңдар, яғни игі істеңдер. Қалай сен игі істейсің? Егер сен ғылымды болмаса сенің, өнерің болмаса, қалай адамға пайда келесің сен? Сонда Құдайдың жолы деген осы екен ғой, жігіттер. Өнерлі болу, ғылымды болу.
Сондықтан Құдайға құлшылық ету дегенді біз тек қана намазбен, оразамен шектемеңіздер. Құдайға құлшылық дегеніміз Құдайдың көрсетіп берген жолмен жүру. Құдайдың көрсетіп берген жолы қандай? Ол себеп дүниесі. Себеп үш нәрседен тұрады дейді. Бұл енді таза бизнеске келдік енді. Абай айтады, Құдай тағала сіздерден дейді, бірінші не берді дейді? Қуат берді дейді. Қуат. Қуатты не үшін берді? Мал табу үшін дейді. Халал кәсіп қылу үшін дейді. Бір. Қуатынды қайда жұмсап жердің дейді. Көп адамдар қуатын өсекке, ғайбатқа, көкөздеуге жұмсайды қазір. Телевизорға, инстаграмға. Дұрыс па? Сосын кедеймін дейді. Неге? Өйткені сен сол қуатты орнымен жұмсамай тұрсың. Неге? Екінші Құдай саған не берді дейді? Сол қуатты орнымен жұмсайтын ғылым берді дейді. Оны оқымайсың дейді. Яғни Илон Маск 1 секундта 18 миллиард доллар табады. Неге? Өйткені ол өзінің қуатын орнымен жұмсайтын ғылымды меңгерген. А сен тәшке суретіп жүрсің. Қанша аласың? Тәшке суретке адам? Күнде қанша аласың? 5000 теңге аласың. Сен қанша суретесің? 20 жыл суретесің, 50 жыл суретесің, одан кейін белің ауырып, қақсап, мүгедекке айналасың. Неге? Өйткені сен Құдайдың бергенін алмай отырсың дейді. Құдай саған қуат берді, сен ол қуатты орнымен жұмсамай жатсың. Неге? Өйткені қуатты орнымен жұмсайтын ғылымды меңгермей жатсың. Сөз бе? Үшінші не берді дейді? Сол Құдай тағаланың берген қуатты орнымен жұмсайтын ғылымын меңгергенді түсіну үшін ақыл берді дейді. Ақылыңды қайда жұмсап жүрсің дейді. Біздің ақылымыз жаңағыдай таныс іздеу, пара беру, көке іздеу, біреуге жалыну, крыша іздеу. Міне, осы сонда Абай айтады, енді Құдай маған мал бермейді деп жыламаңдар дейді. Неге? Құдай сіздерге беріп қойған, өздерің алмай тұрсыңдар дейді. Сондан мал қайда? Ақыл қайда? Сонда ақыл, мәшһүр айтады, ақыл малда дейді. Сөз бе? Ақыл малда. Өйткені неге? Өйткені сен соңында ақыл арқылы мал табасың. Ал мал таппасаң, сен адам емессің дейді. Неге? Өйткені мал болмаса, тіпті қазақ айтады. Не дейді қазақ? Жалғыз атыңды дейді, байлап бақ дейді. Байлап бақ. Сөз жалғыз атың байлап бақ. Малың болмаса әкең де жат дейді. Айта ма? Сондан Абайдың айтып отырған не еді? Абай деді, енді біздің программамыз қандай? Сонда Абай айтады, егіннің ебін, егін еп керек қой, а? Оған да не керек? Ғылым керек. Агрономия ғылым меңгеру. Мысалы, мен досым айтады, мен егінім дейді, 34 береді дейді да, гектарынан 34 центнер береді дейді. Қасымдағы адам 27 береді дейді. Неге? Өйткені мен дейді, Германиядағы көрмеге барып, ең күшті тұқымды алып келдім дейді. Ең күшті тыңайтқышты қолдандым дейді да. Менің досым дейді, күзге қарай жерді дейді, жерді бидайын сыпырып алады да, гүл айттап жүреді, ақша сынап дейді. А мен сол жерді дер кезінде қопарам дейді. Неге? Өйткені жердің кеудесі бар, өкпесі бар, ол демалу керек дейді. Сөзсіз бе? Яғни оған да не керек? Ғылым керек, жігіттер. Сонда Абай айтады, егіннің ебін, сауданың тегін біз бірден бай болып кеткіміз келеді. А сауда немен жасалады? Тиыннан. Сөзсіз, тиыннан. Қазақ айтты, не дейді? Тиыннан теңге құралады дейді. Сауданың да ғылымы бар. Маркетинг ғылым ба? Ғылым. Сонда Абай айтып отыр, егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп, оқып мал ізде дейді. Сөзсіз бе? Адал бол, бай тап дейді. Ол не деген сөз? Не деген сөз? Адал бол, бай тап. адал бол, ақша тап. Бай тап деп тұр, бай тап. Байлық тап. Байыңыз бар ма сіздің? Байыңыз бар ма? Бұл жерде әйелдердің бай туралы әңгіме болып отқан жоқ. Егер сен өзің кәсіп жасай алмасаң дейді, кәсіпте қолы жүрген адамға барып қызмет ет деп тұр Абай. Түсінесіз бе? Өзің істей алмасаң да кәсіпті. Кәсіп жүргізіп жатқан адамға барып қызмет ет. Яғни не? Компаньон бол, серік бол, адал бол деп тұр. Түсінесіз бе? Абай айтады, я байларға қызмет қыл, шөтің тура келуге дейді. Түсінесіз бе? Бұл да өнер. Сонда Абай айтады, адал бол, бай тап. Адам бол, мал тап. Біріңді қазақ, бірің дос, көрместің істің бәрі бос. Қуансаң, қуан сол кезде дейді. Міне,
Біз неге қуанып жүрміз? Егіннің ебін үйренбейміз, сауданың тегін оқымаймыз, адал болуды кішкене ақша түссе сатып кетеміз. Және мал іздемейміз. Неге? Өйткені ақидамыз, яғни өзіміздің сеніміміз дұрыс емес. Сондықтан міне ұзын сөздің қысқасы, жігіттер, қазақтың руханиятында осы біз қойған сұрақтың жауабы тұр. Бүгіннен бастап біз енді Құдайға құл болу үшін өнер, ғылымды меңгеруіміз керек. Яғни біз айтуымыз керек балаларымызға. Біздің имамдарымыз айту керек мешітте. Жігіттер, Құдайға жағам дейсеңдер, намаз оқыңдар, ораза ұстаңдар, дұрыс. Бірақ мен шектеліп қалмаңдар. Дүниенің ғылымын меңгеріңдер. Сонда халыққа пайдалы боласыңдар. Физиканы оқыңдар, химияны оқыңдар, нанотехнологияны меңгеріңдер, микробиологияны меңгеріңдер. Сонда біз Құдайдың себеп дүниесіне сонда ғана кірісеміз. Сөзсіздер ме? Сонда Құдай себепке береді дейді. Ол не деген сөз? Қадамға, алғаш. Құдай себепке береді. Құдай қадамға береді, бірінші қадам болады. Себепті кім қылады? Адам қылады. Бәрекелді. Сонда себеп үш нәрседен тұрады екен. Бірінші, қасыды. Қасыды деген не деген сөз? Жоқ. Қасыды бір нәрсені қатты қалау. Мысалы, бай болғыңыз келе ме? Бай болғыңыз келсе қатты қалайсыз. Мысалы, бай болғыңыз қазір кезде жаңағыдай визуализация дейді, аффирмация, мен бай болғым келеді, бай болғым келеді. Яғни бір нәрсені жақсы көру, иә? Мысалы, тұрмысқа шығу үшін қыз тұрмысқа шығуды қасыды қылу керек, сөзсіз бе? Көп қыздар айтады, енді мен өзім қалай тұрмысқа шығуды қасыды қыламын? Қате, өйткені бұл дүниеде себепсіз еш нәрсе жаратылмаған. Тұрмысқа шығу үшін де себебін жасауың керек сен. Сөзсіз бе? Қазақ не дейді? Сұлу қыз таранғанша епті қыз байға шығады дейді. Бұл екінші тренингтің тақырыбы. Жақсы, арға кетті. Сонымен бірінші не? Қасыды, бір нәрсені қатты қалау. Екінші, құр қалап арманмен қалсаңыз тағы болмайды. Қазақ айтады, азатын ер арманшыл келеді, құр армандай бересіз. Не жоқ? Екінші не керек? Фиғыл керек. Фиғыл деген не? Іс әрекет. Үшіншісі, арманыңызға қарай жылжып бара жатсыз, қабырғаға тірелдіңіз. Не істеу керек екен үшінші? Амал керек. Амал деген не? Айналып өту. 2-2 4. Міне, сонда сіз қасыды қылсаңыз, одан кейін фиғыл жасасаңыз, одан кейін амалын тапсаңыз, сіз себебін қыласыз. Енді осы кезде Алла Тағала мусабиб дейді, Алла Тағала себепті жүзеге асырушы дейді. Алла оны жүзеге асырады екен. Міне сондан Алла Тағала сіздердің барлықтарыңызды бай қылсын. Неге? Өйткені жері байдың елі бай, елде болса ерін кетеді дейді, иә? Біз бай болуымыз керек. Ахмет Байтұрсынов айтты ғой, бай болу үшін кәсіп керек деді. Кәсіп. Енді Құдайдың жолы деген қандай жол? Құдайдың жолы. Біреулер айтады, мен Құдайдың жолында жүрмін дейді. Құдайдың жолы деген қандай жол? Ол Абай айтады, Құдайдың жолы дейді, Құдайдың өзі сияқты бек нихаятсыз жол дейді. Нихаят деген не? Шек. Құдайдың жолы қандай? Шексіз. Кең жол. Кім дейді, осы жолға қадам басты, яғни шексіз жолға қадам басты. Ол нағыз мұсылман, ол толық адам деп есептеледі дейді. Кім осы шексіз жолға? Енді Құдай Тағаланың жолы шексіз жол, иә? Біз қалай Құдайдың жолына түсеміз дегенде Абай айтады. Егер дейді, сен адамдарға пайдалы болғың келіп дейді, бір істі бастасаң дейді, біреуге пайдамды тигізейін деп, түсіз бе? Сен Құдайдың жолына түстің дейді. Мысалы, бизнес жасап жатқан кезде өзің қалай байым деп емес, қалай адамдарға көмектесем мен? Қалай адамдарға көмектесем? Қалай жыртығын жамаймын? Қалай мен Астананы пробкадан құтқарам мысалы? Идея керек та, бір өзі айтады ғой, бизнес деген не? Бизнес деген адамдардың проблемасын шешу. Сонда Құдайдың жолы деген сол екен. Яғни адамдарға пайдалы болу үшін бір істі басты, яғни түпкі мақсұтың дейді Абай айтады. Адамдарға пайдалы болу болса, сен Құдайдың жолындасың дейді. Нағыз мұсылмансың, толық адамсың. Сөзсіз, айтады, толық адам қалай болады дегенде Абай шығады. Ол өте қарапайым дейді. Құдайдың жолында біреуге пайдамды тигізейін деп істе, кез келген істе. Өйткені Құдай Тағаланың әрбір ісінде
кемелдік бар, нұқсан жоқ. Неге? Өйткені Құдайдың әрбір ісі жақсылыққа негізделген. Сенің де әрбір ісің жақсылыққа негізделсін дейді. Сенің әрбір ісіңнен бір кемшілік шығып кетпесін дейді. Ол үшін сен әрбір ісіңде жұртқа пайдалы болды көзде дейді. Сонда сен де ниһаятсыз Құдайдың жолына түсесің. Ал егер дейді, сен түпкі мақсатың өз қарабасың болса, өз бас пайдаң болса, оны сен ниһаятлысың дейді. Шектеулісің дейді. Міне сондан Алла Тағала сіздерге Құдайдың жолында болуға нәсіп етсін. Өнер, ғылым үйреніңіздер. Өйткені өнер, ғылым болмай кәсіп жоқ, жігіттер. Кәсіп тек қана, яғни осы себебін қылыңыздар. Кәсіптің себебі не? Өнер, ғылым меңгеру. Өйткені өнер мен ғылымның тағы да айырмашылығы бар. Ғылым түбінде қайда алып келеді? Өнерге алып келеді. Өнер ол ғылымнан да жоғары негізінен. Сөзсіз бе? Өйткені ғылымын әбден меңгерген адам уже искусство жетеді, сөзсіз бе? Ол өзінің кәсібінің несіне жетеді? Шыңына жетеді. Міне сондан сіздерге осы өз кәсіптеріңіздің шыңына жетіп, Құдайдың сүйікті құлы болып, Құдайдың жолына түсіп, осы Алла Тағаланың көрсеткен жолмен жүруді Алла Тағала сіздерге нәсіп етсін. Қошеметтеріңіз, Омар Жәлел. Ортадан кетпеңіз, сізге арнайы гүл шоқтарымыз және алғыс хатымыз бар, қабыл алыңыз. Естелікке фотоға түсіп алайық. Жақсы. Рахмет сізге, Омар мырза, көп рахмет. Алла разы болсын сізге. Ал, құрметті достар. Сұрақ бар екен, Омар мырза. Сұрақ бар дейді, Сізге сұрақ бар дейді. Қоя беріңіз. Омар аға, мен өзі басым, сізді өзі Инстаграм парақшаңызда жазылған, көп тыңдаймын, көп жаңаға өзім сүйіп тыңдайтын спикер ағам болып саналып. Енді мен сұрайын деген сұрағым, сізді халық жақында би қылып сайлады. Біздің енді қазақтың бұрынғы 19-20 ғасырдағы, өткен заман ғасырдағы біздің ұғымымызды 300-дің биі деген қалыптасқан. Енді мен маңайымдағыларға айтсам, қасымда жүрген адамдарға айтсам, қай жүздің биі деген сияқты сұрақтар кетеді. Осы орайда өзіңіз жайлы осы көпшілік бұған әлі толық ақпарат жоқ, түсінігі жоқ. Сондықтан осы би жөніндегі халықтың сайлаған сенім артқан жөніндегі сіздің осы сіздер атқаратын іс туралы толығырақ бір айта кетсеңіз. Жақсы, рахмет. Жалпы мынау Түркістан облысы Түлкібас ауданы Машаты деген ауыл бар. Сол ауылда Ақшатыр деген жерде осы биылғы 17 қыркүйекте сол облыстардан келген билер алқасы мені қазақтың бас биі қылып сайлады. Бұл жердегі мәселе бұлай, мен өзі ешқашанда бийлік ұмтылған емессін, мен 2 жыл қашып жүрдім, бірақ қоймады жігіттер, сіз болыңыз, бізге сіз пайдалы боласыз деді, пайдалы боласыз, сөзіңізбен, ықпалыңызбен деп. Енді бұл қазір кездегі мынау оңтүстік өңірде, Түркістан облысында бийлердің жұмыс істеп жатқанына 12 жыл болыпты. Әр ауылда өз би бар, проблемаларын шеше береді, сотқа жеткізбей. Мынау жер дауы, жесір дауы дейді қазақтағы. Сосын ағыдай ұсақ ұрлықтар болады, ағайын арасындағы араздықтар болады, соны билер шешіп жатыр қазір. Құдайға шүкір. Бұл елдіктің белгісі. Мынау Конфуций айтады ғой. Конфуций би деп айтады. Заңмен басқарсаң дейді. Заңмен басқарсаң, жазамен жасқасаң, халық тітіреп тұрады дейді, зәресі ұшып, бірақ ұятын жоғалтады дейді. Ақ жолмен басқарсаң, Құдайдың жолмен басқарсаң, ғұрыппен жасқасаң, халық елбіреп тұрады, ұятын жоғалтпайды дейді, құлшылық қылады дейді. Сонда қазақтың өзінің дәстүрлі жолы бар, ақ жолмен басқару. Соған біз бұны ойлап тапқан жоқпыз, халық өзі тіріліп, бұл халықтың өзінің терең қойнауынан қайнап шыққан сұранысы. Сол сұранысқа біз тек қана жауап беруге тырысуымыз керек. Рахмет.